эпидемиологиялық қуалға тоқталсақ қазақстанда тағы 334 адам коронавирус жұқтырды бұл жайында денсаулық сақтау министрлігі мәлім жалпы пандемия басталғалы елде 1 миллион 309 ға тоғыз мыңға жуық тұрғын ковидпен ауырған мамандар әдеткі сақтық шараларына немқұрайлы қарамауға шақыруда соңғы дерек бойынша 2 миллион 200 мың адам инфекцияға қарсы ревакцинацияланған жалпы бүгінгі дейін үшінші рет екпе алғандар саны 4 миллион 850 жүз жетті Ибеда ахуалға байланысты алматы қаласы сараймақ өтті нұрсұлтан да соған жақындап тұр дейді ведомствааралық комиссия ал қалған өңірлер жасылаймақты.